әрқашанда жолдың оң жағымен жүрем, сол жағымен мәшинеге қарама қарсы жол қауіпсіздігін сақтау үшін жол ережесін сақтап жүрем әрқашанда. Жаңағыда келе жатқанда мәшинеге қол бұлғасаң қуанып сигнал беріп, скоростын төмендетіп, таянып, өтіп кетіп, тоқтап, сәлем беріп өтеді, амандасып. Ұзақ жүрісі бір қалыпты жүріп отырам. Ол ауа райына жолға байланысты. Кейбір жолдар жаңағы істен шыққан тозығы жеткен жолдар, кейбір жаңа жолдар. Жел алдынан бол да кедергі жасайды. Жел арттан бол біраз демеу жасайды. Капсандық қосуға. Былтыр Қазақстанда келе жатқан жолда. Онда мұндай емес арба қолдан жасап ағам. Келесім артынан бір орыс әйел қуалап келіп, қолын бұлғап тоқтатып. Почем мороженое дейді. Мен айттым, қымбат тұрады дедім. Енді, сколько деп жаңа жалып сұрайды. 1000 теңге дедім. Көз алақандай болып, как так? 1000 рублей стоит одно мороженое деп таңданады. Мен қымбатқа сатам дедім. Қалай қымбатқа? Енді сен сұрап тұрсың, мен де қымбатқа сатам. Ақшаны көріп табуым керек қой. Соны таңырқайды. Сол ақшаға қазір жолдан тоқтатып, таксиге мініп, қалаға барып, мороженое алып, қанша керек? Үйге керек мороженое алып. Келесі бір такси жолдап, үйге келгенде ақшаң қалтаңда қалады біраз. Мен саяхатшымын. Мен мороженое сатып жүрген жоқпын. Мынада керек заттарым. Жолыңыз болсын, ақ жол болсын. Аға, сіздің жолыңыз бізге берсін. Сондай күш қуатыңыз таусылмай, бүткіл әлемді шарлап шығатын нәтижені көрсетіңіз. Аман болыңыз. Рахмет. Қуаныштымын көрген. Бір күн келе жатсам, бір ақсақал келіп, немене? Қартайған шағыңда алжып. Үйіңде жанұяң күн көрсетпеді ме, қаңғып қуып жіберді ме? Неге өсіп, қаңғып жүресің деп. Сосын кешіріңіз. Сіздің айтып тұрғаныңыз бәрі орында. Бірақ менде ондай болып тұрған жоқ. Мен өзім алып қойған мақсатымды орындаймын деп, ұлтымның алдында, халқымның алдында борышымды орындау үшін жүрмін. 3 мақсатпен деп жаңа түсіндіріп айттым. Түсіндіріп айтып едім, басын шайқап, қап. Бекер қатты тіл тигіздім ау. Босқа тіл тигізген екен, мен Алланың пендесімін ғой, қателестім. Кешірім сұрайын. Менің бет бұрышым, өмірге деген көзқарасымды өзгерттің. Мыңда бір рахмет. Сапарың сәтті оралсын деп, тілеуін тілеп, сөйтіп қалды. Қуандым. Ол кезде біздің жағдайымыз болған жоқ. Табысымыз төмен, жанұямыздың саны көп. Әкем марқұм жұмыс істемейді, инвалид отан соғысында. Шешем отан соғысы уақытысына түртеймеді болған, денсаулығын жоғалтқан. Екеуі де жиі больницаға түседі, ауруханаға. Үйде ересегі мен, сосын өмір сүру үшін, табыс табу үшін өндіріске
жалданып жұмыс істедім. Мен 5 жасымнан болсам біздің көршіміз болды, ақсақал Қожахмет деген ұста. Сол кісі мені баулыды. Өзіне көмек шығып, босқа уақыт өткізгенше, қол аяғы жарылып күннің көзіне күйіп жүргенше, мені қасымда болсын, маған көмектеседі. Керек затын тауып береді, ұста деген ұстайды, қолынан іс келеді. Болашақта осыдан ұста шығады деп. Бұл жасағаным менің ұлтымның тарихын қазақ халқының білмейді. Ел, тұрғылықты ел, осы жердің қазақ ұлтының өзі. Соны насихаттап түсіндіру, рухани байлық беру, қолөнер шеберлігін дамыту, ұлттық мейрамын қалпына келтіріп, соны түсіндіріп, соны меңгерту. Бұл мен үшін үлкен рухани байлық. Бәріміз адамбыз ғой. Шайтан емес, өлеміз, ерте ме кеш пе, Алланың жазған күні. Білесіз ғой сәукеле? Иә, мен ана үлкен қызымды ұзатқанда жасаған сәукелем. Ауылда ұста жәкем деп айтатын бұл кісіні. Мына кісі, мына шарығы, мына сол атамдікі, көрдіңіз бе міне? Осы шарығын талай айландырған мен. Бұл кісі де енді арасында білезік, нелер соғатын. Көбінесе ауылдың ұстақысы еді ғой жаңаға. Кетпен, күрек, шалғы, анау-мынау сондайларды жасайтын бәрін. Арасында білезіктер соғып беріп, сол атамның жолын қуғам ғой мен. Бірақ мен таза зергерлікпен айлансам. Алға қойған мақсатым жаяу жүріп, халқыма өтіп кеткен тарихын қолына ұстатып, меңгертіп, тарихын білмеген ұлт болмайды. Халық болып, әрі қарай дамый алмайды ешқашанда. Қолөнерлердің қолдап, сол қолөнер шеберлері бізге тигізетін пайдасы көп. Ұлттық дәстүрді дайындаған зат, ол өзінің табиғатына қарай жасалады, ұлтына қарай жасалады. Ол зат мықты болады, ол зат сапалы болады. Оның құрамында ешқандай химиялық элемент жоқ, табиғи заттар. Сол табиғи заттан нәрсе, жасалған нәрсе сол табиғатқа пайдалануға ыңғайына келеді, ұзаққа шыдайды. Сол себепті мен қолөнер шеберлерін қолдаймын, өзім қолөнер шебері болғандықтан. Менің енді бала кезімнен айлансам, атам зергер болған. Мен атамның жасағандарын мен үйрендім, мен балаларыма үйретіп жатырмын. Көптеген шәкірттерім бар. Солардың бәрі осы біздің өнерімізді жоғалтпай, одан да ұрпаққа жеткізсе, сол менің бар ойымдағы орындалған арманның бірі ғой. Мен бұл өрнектердің бәрі мен ойлап тапқан жоқ. Мұның бәрі ата-бабаларымыз жасап кеткен ой өрнектер. Өйткені біздің ұлттық дәстүрімізде, ұлттық ой өрнегімізде бәрі, музейлердің бәрінде осы заттың бәрі бар. Біз солардың, сол ата-бабаларымыздың салған жолын қайталаймыз. Әйтпесе мен мұны өзім жеке басым ойлап тапқан жоқ қой. Сондықтан біз сол аманатты келесі ұрпаққа жеткізушіміз, ортасында дәнекеріміз. Сондықтан өзіміздің ұлттық ой өрнектеріміз, ұлттық із бұл жерде. Биылғы қойған мақсатым әлемді жер шарына айналып шығу. Бүкіл дүниежүзінің халқын бейбітшілікке шақырып, бейбіт өмір сүрейік. Бейбіт өмір сүрейік, біз бірімізбен қарым-қатынас жасаймыз, сыйласып тұрамыз. Міне, бейбіт өмірдің арқасында
бақытты өмір сүрелер. Сондықтан бәріміз бейбітшілікке көшейік, сыйласайық. Біз бір ананың құрсағынан тарағанбыз. Бізге нәсілге бөлуге болмайды, қара, ақ, сары деп. Ұлтқа бөлінуге болмайды. Бәріміз туысқанбыз, бауырмыз. Адам болғаннан кейін біз адамша бауыр болып, туысқан болып өмір сүреміз. Сонда біз бақытты өмір сүреміз. Біз хайуан емеспіз, жыртқыш, аң емеспіз. Олар да бір-бірімен жақынсысып өмір сүреді. Біз соғырын жоқпыз ба. Әлемді сақтап тұру үшін, планетіміз сақтап тұру үшін біз бейбіт өмір сүруіміз керек. Сонда бейбіт планетамыз өмір жалғасады.